Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Жылу келіп, жүздері жадырады. Бүгін өңірдегі барлық мекеме мен тұрғын үйлерге жылу берілді. Еңбекке сай марапат. Облысымыздың 4 мұғалімі республикалық байқауда үздік ұстаз атанды. Құран кітаптың құдіреті. Панфилов ауданында екі азамат өзенге аққан Құранды тапты. Жылу келіп, жүздер жадырады. Бүгін өңірдегі барлық мекеме мен тұрғын үйлерге жылу берілді. Алғаш болып Талдықорғандағы 6-ші, 7-ші, 8-ші шағын аудан тұрғындары қол жеткізді. Қазанның қара суығына тоңып, жаураған жандар риза. Ой, жылу беріпті ғой, қандай жақсы болды, рахат ай. Тыным апайдың суықта тоңып тынышы кеткеніне аптаға таяп қалды. 40 жылдан бері талдықорғандық. Биылға дейін күз мұндай суық болмады. Жеңіл күртешемен шауып жүретін біз дейді. Мен өмір бақи осы үйде қанша жыл болды тұрғаныма. Көрпе жамылмайтын, жүн көрпе. Биыл енді сол көрпені шығаруыма тура келді. Суық. Особен кейін кездерде, кейін күндерде. Сонымен мынау бүгін үйіміз жылып, жылу беріп, жадырап, көңіліміз көтеріліп кетті. Облыс әкиметіне көп-көп рахметімізді айтамын. Алматы облысында жылыту маусымына дайындық ерте көктемде басталған. Сәуірде құрал сайманын сайлаған жауаптылар кедергісіз өту үшін жұмыс барысын бақылайтын арнайы комиссия құрған болатын. Бүгін жұмыс тобы қаладағы барлық көп қабатты тұрғын үйлерді аралап, тексеріп шықты. Талдықорған қаласы бойынша өздеріңізге белгілі 753 көп қабатты тұрғын үйлеріміз бар. 753 үйдің 728-і орталықтандырылған жылыту жүйесіне қосылған, қалған 25-і ол жаңа қосалқы немесе өздерінің пештерімен жылытылады. Жылыту маусымына дайындық тек облыс орталығында ғана емес, 17 аудан мен 3 қалада да жүргізілді. Қазандықтар күрделі және ағымдағы жөндеуден өтті. Облыста жалпы 35 қазандық бар, оның 11-і табиғи газбен жұмыс істейді. Жыл соңына дейін тағы 4-еуі қосылады. Бұл өз кезегінде шығынды азайтады, жұмыс қуатын арттырады. Өткен жылы Көксу ауданындағы қазандықты табиғи газға ауыстырған болатынбыз. Нәтижесінде 230 миллион теңге бюджет қаржысы үнемделді. Бұның экологиялық пайдасы да бар, өздеріңіз білетіндей. Жалпы газдандыруды айтсам, өңірде 744 елді мекен болса, 474-нің табиғи газға мүмкіндігі бар. Жалпы газдандыру 56%-ді құрап отыр. Жыл соңына дейін 58%-ге жеткіземіз. Күн күрт суып, қатты отынға қажеттілік артты. Алдын ала болжам бойынша биылғы қыста облыс тұрғындары 1 миллион 340 мың тонна көмір тұтынады. Қазір оның 830,6 мың тоннасы дайын. Өңірде 100-ден аса тұйық жұмыс істеп жатыр, ал көмір бағасы... Көмірдің бағасы былтырғымен салыстырғанда тұрақты, өскен жоқ. Енді мына қымбат аудандар бар, бізде жаңағы темір жол жоқ аудандар, Сарқан, Сарқан, Тақсу аудандары, Еңбекші Қазақ ауданы, ол жерде енді көмірдің бағасы жүк машинелерімен тасымалданатындықтан ол жерде 18 мың, 19 мыңға дейін бара тоннасына. Биыл өңірде жылыту маусымына дайындалу өткізу кезеңі үшін облыс бюджетінен 15,9 миллиард теңге бөлінді. Ол бойынша 64 шақырым жылу, 13 шақырым электр желілері жасалады. Камшат Мухамеджан, Абзал Нүсіп, Жетсу арнасы, Талдықорған. Не нәрсенің де қайыры бар. Жаңа оқу жылы онлайн үрдісте басталды. Шәкірттердің дені үйді-үйінде білім алып жатыр. Есесіне ел бойынша білім саласы ғимараттарында жөндеу, күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Басым бөлігіне жұмыспен қамтудың жол картасы деп жаңадан салып жатқан нысандар да бар. Лемен Талғар аудандағысын кеше облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли аралап қайтты. Рустам Әлиұлы алдымен Жетіген ауылындағы нөмірі 11-ші орта мектепке ат басын бұрды. Жүріп жатқан күрделі жөндеу жұмыстарымен танысты. 1440 шәкірті бар іргелі білім шаңырағы 900 орынға шақталған. Бүгінде оқушылар түгел қашықтықтан оқып жатыр. Ал қабырғасы қаланғалы жарты ғасырға жуықтаған нысан тұңғыш рет күрделі жөндеу көріп отыр. Материалдық базада толықтай жаңғырады.
құрылыс құны 590 миллион теңге. Сәуір айында іске кіріскен құрылысшы компания кестеден кешеуілдеген жоқ. Облыс әкімінің орынбасары жұмыс қарқынын бәсеңдетпеуді, әрі құрылыс сапасына баса мән беруді тапсырды. Келісім шартта қарашаның 20-сы аяқтауға тиіс шаруаны мердігерлер мерзімінен бір ай бұрын соңына жеткіземіз деп отыр. Бүгін күнге 80% күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, яғни бітті. Қалған жұмыстарды осы қазан айының Алла қаласа бірінші жартысында мектепті толықтай бітіріп өткізіп беру бүгінгі күнде жоспарда бар. Столдары бар, орындықтары бар, столовый материал базасы толығымен ауысады, жаңарылады. Және біз партамыз, орындықтарымыз бәрін алып отырмыз, тақтамызды алып отырмыз. Енді қазірше енді жалюзиіміз жаңарады, стендтарымыз бәрі келіп жатыр. Шетінен бәрін қазір ұшып біне. Поставкалар материалы базамыз бүгілдістен жанарайын деп тұр. 1977 жылы қабырғасы қаланған Төңкөріс ауылындағы нөмірі 23-ші орта мектепке де күрделі жөндеу жұмыстары қажет еді. Биыл сәуірде қолға алынды. Оған облыс қоржынынан 230 миллион теңге қаржы бөлінген. Міне бүгін құрылыс толықтай аяқталды. Нысан кісі танымастай өзгерді. 640 орынға шақталған білім шаңырағында 985 оқушы бар. Бүгінде 1 мен 4-ші сыныптардағы 155 бала аралық сақтап кезекші сыныптарда білім алып жатыр. Жанында 50 бүлдіршінге арналған шағын орталық тағы бар. Бір айта кетерлігі 50% оқушы көрші ауылдардан тасымалмен оқиды. Оған арнайы 2 автобус бөлінген. Қазіргі таңда толық мектеп толығымен жұмысқа дайын, түгіл қабылданып алдық. Оның сыртында 25 миллионға материалдық техникалық базасы жабдықталды. Оның ішінде шкафтар, балалар отыратын парта, стул, оның сыртында шағын орталыққа керекті жабдықтар, соның бәрі қазіргі таңда жеткізілді. Облыс әкімінің орынбасары жаңа қуат ықшам ауданындағы Дана жекеменшік мектебіне де бас сұқты. Бұл білім шаңырағы 2012 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Мұнда да 1 мен 4-ші сынып аралығындағы оқушылар кезекші сыныптарда білім алып жатыр. Шәкірттер азаннан кешке дейін мектеп ішінде болады. Жалпы 24 түрлі кружок пен секцияларға қатыса алады. Қосымша сабақтарды да ұстаздармен бірге пысықтап 4 мезгіл тамақтанады. Мұнда балаңызды оқытқыңыз келсе, жылына орташа есептегенде 600 мың теңге, яғни айына 50 мың теңгеден төлеп отыруыңыз тиіс. Ең бастысы ағылшын тілін тереңдету оқытады. Ал бүгінде сұранысқа сай жекеменшік мектеп жанынан тағы 300 орындық жапсар жай құрылысы жүріп жатыр. Қараша айында пайдалана бастаймыз дейді мекеме жауаптылары. Жаңа мектеп құрылысы 300 балаға арналған. Таңертеңнен кешке дейін оқытатын жаңа қосымша. Бұл ғимарат негізінен 5-ші сыныптан 9-ші сыныптың арасындағы балаларға. Балаларға ауылды жерде жақсы мектептің не екенін жаңа көрсету, сапалы мектептің не екенін көрсету, жаңағы білім саласында енді негізі мынандай көптеген жекеменшік мектептердің ақысын білесіздер, олардың бағасы өте жоғары. Және сондай емес, жаңағы қол жетімді мектеп салсақ па деген енді негізі сондай оймен Алматы қаласының ортасынан емес, енді осы ауылды жерден ашқан болатынбыз. Ал бұл Талғар қаласында орналасқан облыстық санаториялық үлгідегі мектеп-интернаты. 250 орынға шақталған оқу ғимараты мен жатақханасы бар. Жаз бойы мұнда да күрделі жөндеу жұмыстары қарқынды жүріп, бүгінде 98%-ға аяқтап отыр. Нысанның қайта жаңғыруына облыс қоржынынан 490 миллион теңге қаржы бөлінді. Оның сыртында тағы 69 миллион теңге қаржы материалдық техникалық базаға жұмсалды. Айта кетерлігі, аталмыш мектепте ата-анасы немесе жақындары өкпе туберкулезімен ауырған 250 бала оқиды. Қазіргі шәкірттер тегіс қашықтықтан білім алып жатыр. Облыс әкімінің орынбасары мекеме жауаптыларына тез арада штаттық режимге көшуге сақадай сай болуды тапсырды. Бұл негізі 1965 жылы пайдалануға берілген, содан бері бірінші рет күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді осы биылғы жазда. Нұр Шапағат құрылыс кәсіпорны жүргізді. Қазіргі кезде соңғы нүктелері қойылуда. Жалпы мектеп-интернат дайын деп айтуға болады бүгінгі. Облыс әкімінің орынбасары барған жерде ұстаздарға онлайн оқытудың сапасына баса мән беруді, әрі кезекші сыныптарда сақтық шараларын барынша сақтауды тапсырды. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы.
Мұғалімдер күні қарсаңында үздік педагог атанған жыл ұстаздар анықталды. Жеңімпаздардың бір тобын бүгін білім және ғылым министрі марапаттады. Үздіктерге 2 миллион 778 мың теңге көлемінде сыйақы мен төсбелгі табысталды. Биыл үздік педагог 2020 байқауына 143 мұғалім қатысқан, 64-ті жеңімпаз атанды. Осымен 9-ші рет ұйымдастырылған байқауға мектепке дейінгі тәрбие беру ісінің мамандары, орта білім қызметкерлері мен колледж оқытушылары қатысқан. Ұрпақ тәрбиесіне атанымен бірге атсалысатын мұғалімдер қауымының жұмысы пандемия кезінде де тіпті артқан дейді Асхат Аймағанбетов. Жеңімпаздар қатарында Алматы облысы Көксу ауданының Құрманғазы атындағы орта мектептің бастауыш сынып мұғалімі Людмила Владимировна да бар. Ол 30 жылғы саналы өмірін білім беру саласына арнаған. Білім кемесін енді аттаған бүлдіршіндердің сауатын ашып, қолына қалам ұстатқан ардақты ұстаз өзінен бұрын кішкентай оқушыларына алғыс айтты. Ведь урок для учеников – это познание нового, интересного. Менің ойымша оқушы үшін әр сабақ жаңалыққа толы болуы тиіс. Сондықтан менің оқушыларының ғылыми зерттеу еңбектері маңызды. Жаңа оқу жылында алып отырған осы марапатым маған екі есе жауапкершілік жүктейді. Мен енді шәкірттерім мектеп ұжымы үшін үнемі үздік болуым тиіс. Менің мұғалімдік жылдарында қасымда болып қолдау көрсеткен барлық жандарға алғысым шексіз. Әсіресе менің талантты кішкентай оқушыларыма көп рахмет. Ұлықталған ұстаздар қатарында Алматы облысынан 4 мұғалім бар. Білім және ғылым министрінің онлайн құттықтауынан кейін облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли топ жарған мұғалімдерді марапаттады. Мұрат Буланов, Людмила Герман, Айнұр Қабдулина және Индира Байғожиналар үздік деп танылған. Жеңімпаздарға арнайы төсбелгі мен министрлік атынан мың айлық есептік көрсеткіш көлемінде қаржылай сыйақы мен сертификат табысталды. Жалпы Алматы облысынан бұл байқауға 7 мұғалім қатысқан. Олар өз білім біліктіліктерімен іріктелген. Республикалық додада оқушылар 10 күн бойы комиссияның қадағалауымен онлайн сабақ өткізіп, оқыту жүйесі бойынша сыналған. Айта кетейік, өткен жылғы байқауда да облыстың 4 мұғалімі үздік деп танылған еді. Ұстаздар мерекесінің қарсаңында бізге үлкен атақ абырой, республикалық үздік педагог байқауының жүлдегері атанып отырмыз. Бұл біздің ұстаздар қауым үшін өте үлкен ынталандыру деп түсінеміз. Әрине, бүгінгі күні ұстаздық жолына келген әр ұстаздың еңбегі еленіп, оның аты республика көлемінде аталып жатса, ол әрқайсымызға бір үлкен мәртебе деп білеміз. Бұл бізді тек қана алдағы уақытта шығармашылықпен жұмыс жасауымызға, жалпы ұстаздық әлеуетімізді, кәсіби әлеуетімізді көтеруге үлкен ықпал болды деп ойлаймын. Ардагер ұстаз жолы жас мамандарға өнеге. Мұны білім саласындағылар жақсы түсінеді. Сондықтан облыстық білім басқармасы арнайы дөңгелек үстел ұйымдастырды. Жас педагогтарға тәжірибелі мамандар оқушылармен жұмыстағы кедергілерді жеңу жолдарын айтып, тәжірибелерімен бөлісті. Алматы облысында 42 мыңнан аса ұстаз бар. Олардың әрқайсының еңбегі ерен. Шәкірт тәрбиелеп, білімге құштар балғындардың болашағы үшін тер төгуде. Тәжірибелі педагогтар жас мамандарға үйретуден жалықпайды. Мереке күнінде де солай. Бар білгендерімен ұстаздық жолдағы сан түрлі кедергілерді айтып, жас мамандарды мойымауға шақырды. Еңбектері еленіп жатыр. Әрине, олар үшін шәкірт құрметінен артық марапат жоқ. Дегенмен мемлекет тарапынан қолдау мен құрмет те аз емес. Мәселен, нөмірі 24-ші лицей директорының орынбасары математика пәнінің мұғалімі Мұрат Буланов үздік педагог атанды. Ол ұстаздық жолдағы 14 жылда талай шәкірт тәрбиеледі. Зейінді оқушылары биік белестерге жетіпті. Алдыңғылары 2 мәрте халықаралық олимпиадада жүлделі болған. Дәл қазіргі сәтте оқушысы білім сайысында бақ сынауда. Садыханов Әбен, 11-ші сынып оқушысы. Бүгін халықаралық Туймада олимпиадасына қатысып жатыр. Біздің облыстың атынан Қазақстаннан 2 оқушы қатысып жатыр. Соның біреуі сол Әбен. Ол оқушыма сәттілік тілеймін. Енді облыстық білім басқармасы болашақта онлайн және дәстүрлі форматта осындай тәжірибе алмасу жиындарын жиі ұйымдастырмақ жоспарда. Мирот Қыдырбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Өсетін елдің қарты қазына болар. Қазан айының алғашқы күндері қазынан деп әспеттеген қарияларымыздың мейрамы. Зейнеткерлеріміздің ізгілікпен құрметке негізделген мерекесімен нұротандықтар да құттықтады. Партия мүшелері мейрам қарсаңында 10 үйге азық-түлік себетін таратты.
Бірі Рабиля апайдың шаңырағына жеткізілді. Рабиля Нұрбекова жалғыз басты қария. Қосағынан айырылғалы мүмкіндігі шектеулі ұлын жалғыз бағат. Қиын қыстау кезеңде жағдайына алаңдаушылық білдірген жандарға алғысын айтып, батасын жаудырды. Рахмет жаным, сендерге бақытты болыңдар. Не деймін? Өркендерің өссін. Үлкенді сыйлаған адам қор болмайды дейді ғой. Алла сендерге бақыттың төрін берсін жаным. Аман болыңдар. Рахмет, бәріңе разымын. Аталмыш шара ардагерлерді ардақтайық партиялық жобасының аясында ұйымдастырылып отыр. Игі іске Жас Отан жастар қанатының мүшелері тартылды. Бүгінде еріктілер 800 ардагерге қол ұшын созып үлгерген. Біздің облысымызда білесіздер жылда осы қарттар күнінің аясында барлық мекемелер, жеке кәсіпкерлер, барлығы осы нелерді қарттарды өздерінің әрбір мекеме өзінің жаңа мекемесінен зейнеткерлікке шыққан азаматтарымыз деп тауып, қал жағдайын біліп, мүмкін болса көмегін көрсетіп, қол ұшын созып, сондай қамқорлықтар жасап жатыр. Мына қызмет істеген, жасаған біраз адамдарға Нұр Отанның өзі, Нұр Отанның жас қанат, жастар қанаты менен, жас Нұр Отандықтар менен облыстық ардагерлер ұйымының жаңағы меморандум бар ортасында жасалынған. Соның несінде көп волонтерлық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар аға буын өкілдеріне мемлекет тарапынан да көмек көрсетілуде. Мәселен, жыл сайынғы санаториялық курорттық емделуге облыстық бюджеттен 557 миллион теңге бөлінген. Бұл соммаға 6665 қартқа жолдама алып беру жоспарланды. Бүгінде 5000 адамға тегін жолдама табысталған. Біздің Алматы облысында 668 әлеуметтік жұмысшы бар. Ол жаңа қарттарға қызметтерін көрсетеді. Оның түрлері көп. Мысалы айтқанда жаңағы ауласына су әкеп беру, үйінің пешін жағу, отын бұтап беру, азық түлік, және болса шаруа заттарын сатып алып кеп беру, сондай жұмыстарды атқарады жұмысшыларымыз. Бүгінде Алматы облысында 227 мың зейнеткер тұрады. Оның 430-дан астамы Текелі және Қапшағай қаласындағы әлеуметтік көмек көрсету орталықтарының қамқорлығында. Мадина Несіпбек, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Өзеннен ағып келген Құран кітап. Панфилов ауданы Айдарлы ауылының қос азаматы Сейтбек Жетпісбаев пен Тимур Мәсімов мал іздеп жүріп өзен жағасынан Құран кітаптар тауып алған. Айтуларынша целлофан қалтаға салынған қасиетті кітап пен Құран жаттайтын қосымша құралдар скотчпен оралып мүшекке салынған. Діни кітап қай бағытта жазылған? Бұған имамдар не дейді? Тілшілер қатысын. Құран кітапты жыртып, аяққа таптап өртеуге болмайды. Қаһарына ұшырайсыз. Оны тек жанаяғы баспайтын жерге қойып, немесе бейітке көму ләзім. Бұл қасиетті кітаптарды ауыл азаматтары өзен жағасынан тауып алған. Ленің бойында бір салафанға оралған дүние жатыр екен. Бұл не екен деп ашып қарасам, ішінде Құран бар екен. Сол Құранды алып кегеміз, бауырымыз екеміз. Кітап су болып кеткен. Өзі ештеніп кетті кітаптың бәрі. Парақтар ашылмайды, өзіңіз көргендей. Парақтар кептіру керек, ақырын-ақырын кептіріп жатырмыз. Ескі кітап өртенген, арты қарайып күйген, бірақ ішіндегі жазуына еш сақын келмеген. Тіпті сияста кетпепті. Әр сөзі тайға таңба басқандай анық сақталған. Ол өзенде қанша уақыт бойы ағып келгені және қанша уақыт бойы жатқаны белгісіз. Соған қарамастан кітаптың парағы жыртылмаған. Мына Іле өзені бізден алыс емес. Бір 5 шақырым жер, енді мынау Қытай жақтан ағып келген дүние, оны бір мұсылман бауымыз амалын жонын лақтырған болу керек бұны. Осы 1-2 жыл болды Қытайларға, мешіттермен алысып жатқанда мұсылмандарға зорлық көрсетіп анау жаңағы Қытай. Соны енді бір мұсылман лақтырды ғой енді бұны суға, амалын жонын. Әйтсе оны басқа бір орыс Қытайын лақтырмайды. Ол жаңағы бір өте мұқтаж болған, қыжалатып болған адам біреудің қолына кетпесін, жерде тапаланып қалмасын деп жаңағы орап сол Іле өзеніне тастаған болу керек. Содан міне біз тауып алып оны. Сейтбек Жетпісбаев пен Тимур Мәсімов Құран кітапты ауыл мешітіне сыйға тартуды жөн көрді. Діни кітап ауыл аймағынан табылғандықтан осы ауылда қалады. Көремін, оқимын деушілер болса ауыл мешітіне келе алады дейді азаматтар. Бұл кітаптар бізде бар. Бар. Ал енді менің айтатұғыным, мына кітапты енді мен ашып не қылғам жоқ, жабысып тұр екен. Бұл кітапты енді біз, мен өзім көргім жоқ.
үлкен имамдар не қыламыз, біз соны алып кетеміз, біз сөйтеміз, мынаны кептіріп, ішіні тексерейік десе, мен мешінде тұр. Мен үлкен имамдармен хабарласам, өзімнің аудандық имамдарымменен, үлкен ұстаздарымыз не дейді екен, соның бәрін оғып, бәрін біліп, сөнген мұна алып кеген балларға Алланың рахметі болсын, далаға тұстамай алып келіп, өшерге бізге мешке алып кегеніне. Айта кетейік, өзен жағасынан табылған үш кітап Сауд Арабиясы діни басқармасының рұқсатымен және түрік баспасынан басылып шыққаны көрсетілген. Жалпы бұл кітаптар дұрыс бағытта, яғни Құранды дұрыс тап оқу ережесі жазылған дейді діни қызметкерлер. Елдана Серікбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпаратымыз осы. Келер күні амандықта сауықта қауышайық.